Акбулактар, агызуу акбулактар, бүгүн көктөм алдым жаз чапкылап кал деп акын жырлагандай, табигат ананын тамырын этип шымырлап чыккан бастаулардын эңиске карай жамырай жүгүргөнүн көргөндө, осы бир өмүрө келте керемет чактын кудуретин бүкүл болмусуң менен сезине түсөсүн. Мээрли көктөмүн көңүлдөргө куяр шуагы да мол. Жаңарып, кайта түлөгөн табигат менен бирге жыл сайын улуттук дәстүрлөрүбүздүн да боюна кан жүгүрөт. Тарихымыз бен мәдениетіміздің баға жетпес көмбесінде болған сол дәстүріміз ат спортына да қатысты. Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен, эфирде Емен жарқын бағдарламасы. Студиямыздың бүгінгі қонағы Алматы облысы ат бәйге федерациясының атқарушы директоры белгілі атбегі Ертілеу Сатыбалды. Ереке, мынау арнамызға қош келдіңіз. Рахмет. Жылқының мынау қымызында да жалында да желік бар деп халқымыз тегін айтпаған сияқты. Енді тақымы атқа тисе арқаланып шыға келетін бұндай атқұмарлық қанымызда қазір де бар. Жалпы ат баптап аламанға жүйрік қоспаса бір жаңағы бойын ішкен асы бойына сіңбейтіндей, сән салтанаты кірмейтіндей көрінетін жандардың бірі өзіңізсіз енді. Жалпы мынау жылқы малына деген жақындығыңыздың төркінін қайдан іздесек болады? Рахмет. Мына шынымен ақ біз енді өзім туып өскен жерім Дегерес асыл тұқымды жылқы заводы болғаннан кейін туа салып дүниеде ес біле бастағаннан көретініміз жылқы. Әкем өзі жылқы баққаннан кейін, жылқышы болғаннан кейін осы жылқыға жақындап жақын болып өскенім сондықтан ол енді белгілі ғой. Әке ұл көрсе қашан тайға мінеді, қашан ат жалын тартып мінеді деп армандап жүреді. Шынымен ақ мүмкін армандары орындалған шығар. Әйтеуір кішкене есіміз кіре бастаған кезде, былдырлап сөйлей бастаған кезде жаңағы атқа тайға мінгізіп болмаса ертоқымның алдын алып жүріп сөйтіп содан қызығушылық. Бірақ та білмеймін өзім сол біздің елдің топырағы ма, жоғалды жаңа өзіңіз айтып кеткен аттың бір қасиеті ма, қазақтың бір телевизиясын қоздырып тұрады ғой атты. Шынымен ақ ойнақаттарды көріп өзіңде соны бастап мінгің кеп содан кейін ес біле келе 5-6 сыныпта болдым екен, одан жоғары қарай ма асауатты үйреткіш болдым. Тура бір асауат көрсем жаңағыны үйретіп тастауға асығып тұратын. Соны бастап мініп бас білдіруге, соны мініп сол жерден үйретіп жығылып жатсам да қайта-қайта көріп содан мен бір шетінен ойлаймын намыста шығар деймін де. Бірақ сол асау үйреткенді бас үйреткен өте қатты жақсы көретін бала кезімде. Әдетте мына енді аламан бәйгеге жас балалар мінеді ғой, ал енді жорғаға жасы келген жігіттер отырады. Өзіңіз аламан бәйгеге шаптыңыз ба, және қай жасыңызда отырдыңыз, сол қатыстыңыз аламан бәйгеге? Бір сол 13-14 жасында болу керек аламан бәйгеге өзім қатысып шаптым. Бірақ енді көп жақсы шаптым, мықты шабандоз болдым деп айта алмаймын. Өйткені өзім бір әдістерімде төмен болдым екен. Бірақ та өзім бір торы құнан әкем таңлап өзі сынап алып берді де маған. Соны өзім баптап дайындап, соған өзім шаптым. Ешкімді шаптырмадым, өзім шауып көрдім. Соны енді нәтижелі орындар болды, бірақ дегенмен де мықты шабандоз болмайтынымды өзім сезіп, соны қоя қойдым. Бірақ енді шабандоз болу да оңай нәрсе емес. Оған үлкен жүрек керек, оған үлкен ақыл керек, үлкен тәсілдер керек оған. Осы мына енді аламанда мына жүздеген жүйріктің ортасында кәдімгі шауып келе жатқанда жалпы бала қандай сезімде болады сол кезде, есіңізде ме әсеріңіз? Енді ол кездегі алғашқы шапқандағы әсерім енді құлап қалмасам екен, аман есен шауып келсем деген болды енді ой. Ал бірақ кейінірек шаба-шаба ана топпен бара жатқан кезде амалдап жіберетін жағынан ыңғайланып шетіне қарай тұрып соны шапқан кезде жаңағы ұрынып қалмайтындай, болмаса шауып келе жатқанда жаңағы желдің ығын байқап, желдің соққанын байқап сол жағына қарай шығып сөйтіп бір әдіс ойлаудың бір әрекеттерін ойластырған күндерім болды.
Бирок дегенмен де менен да өткөн мыктыраак шамандоз балдар болду катарынан. Солардан калып койгондон кийин кайта-кайта кала бергенден кийин коюп алмай. Бир сөзмен айтканда энди мынау жалпы аламанга катышуу, ал жерде жалпы аламандагы бул жалпы жарыс, мынау бәйге соған қатысатын жүйріктің бабында ғана емес, сол үстінде отырған шабандоздың тәжірибесіне де, шеберлігіне де байланысты дейсіз ғой енді. Әрине, бапкер, бапкер дайындап, сол атты жарыс алаңын алып кейінен кейін, бірінші құдайға тапсыратты, содан кейін бала бапкер шабандоздыңға береттізгін. Сол шабандоздың енді бір жердегі ролі өте жоғары. Бала өте ақылды болу керек, бала да өте мінез болу керек, бала да әдіс болу керек. Біз енді көбіне сыныпта мектепте оқып жүрген балаларды, жақсы оқитын балаларды таңдауға тырысамыз. Өйткені ол мектепте жақсы оқитын бала жарыста да өзінің жаңағы білімділігін көрсетеді. Өйткені бапкері, ат иесі қандай әдіс айла айтатын болса, қандай тапсырма беретін болса, тура бұлжытпай ол шабандоз соны орындайды. Және де ол бала өте жаңа айтып кеттік қой, білімді және де зерек болу керек. Ол шауып келе жатқанда атты сезіну керек. Ат қалай шауып келе жатыр, ода қандай тер беріп келе жатыр, көңіл күйі қалай. Және де оның бір 25 шақырымға аламға шабатын болса, оның күшін 25 шақырымға шақта бөлуі, және де соңғы айланымға келгенде аттың басын жіберуіне дейін, және де көп қой, сөреге келіп, таласып келіп, құлағын шығып кеткенде жағдайлар бар. Сонда жаңағы бұл жерде шабандоздың жаңағы әдісі, айласы және де оның білімділігі басым болады. Енді мынау бала кезінде атқа мінген, аламан бәйгеге қатысқан шабандоз балалардан қандай азамат шығып жатыр қазір? Өзіңіздің тәжірибеңізде мысалы. Енді көрген білгендеріңізді айтып отырсаңыз. Жаңа айтып кеткен зерек, білімдірек және де бір ат құмарлығы басымдау балалар, олар бапкер болып кетіп жатыр. Сол аттың иесінде, ат қорада жұмыс істеп жүріп, бапкерге айланып, қазір көп деген бізде мықты бапкерлер, мысалы жаңағы тасқынның қазір бапкері Саят деген жігіт, одың алдында Сұңқар Легеттаға шауып жүрген шабандоз Абылай деген жігіт, қазір мықты бапкерлер, Нұрбаев Ғалымжан деген, бұрынғы шабандоз балалар, қазір мықты Серік деген баламыз бар. Мықты қазір бұрынғы шабандоздар, қазір мықты бапкерлерге айланып жатыр. Яғни бапкері болмаса басшысы, ат иелері сол баланың зеректігін, соның ар жағында бірдеңке бар екенін сезіп, сол бапкерлікке ары қарай тәрбиелеп алып кетеді. Ал енді айта кетсек, бізде қазір Бауыржан деген бір бауырымыз, кезінде шабандоз болған, бапкер болған Нұрлан Тілеулесов деген ағамыз шетелге жіберіп, қазір шетелде арнайы оқып, кіші Европада шауып, оның барлығын ұтып, қазір Америкада шауып жүр. Бауыржан деген біздің қазақтың баласы, қазақтың атын шығарып шетелде шауып жүр. Көрдіңіз бе? Біздің тағы да Еділ деген баламыз бар. Ол Орынтай Әмірғалиев деген ағамыздың тікелей шәкірті, соның шабандозы. Ол да рахат жылқы зауытында жұмыс істеп жүріп, шабандоз болып жүр. Бапкерге айланып, қазір классикалық түрінде шауып, қазір осы былтырғы да, алдыңғы жылғы да Москвадағы өткен президенттің атындағы кубокты екі рет қатарынан біздің Еділ бауырымыз ұтып алды. Яғни болашағынан үміт күттірген, болмаса болашағында бірдеңке бар деп соны біліп қалған, байқап қалған иелері, жаңағы Орынтай ағамыз сияқты, Нұрлан ағамыз сияқты жігіттер оны ары қарай алып жібермей, сол баланы өз қаражаттарын оқытып, ары қарай оның шеберлігін дамытып жатқан жігіттер бар. Ол кісілерге алғысымыз шексіз. Атқа тақымы тисе, бір құрыштан құйғандай, бір мызғымай қаққан қазықтай отыратын жігіттер бар енді. Мен енді өзімнің ауылымды айтып кішкене мақтана кетейінші. Бізде Дегерес жылқы заводы болғаннан кейін туа салған балалар, кейде мен айтамын, біздің балалар ат қорада туады деп жаңа. Туа салған балалар сол атқа жабысып өседі. Біздің, мен қай жерге барайын, мың жігіт кетіп барасам, мен біздің ауылдың жігітінің отырысынан танимын. Өз басым бізде шынымен ақ қорғасындай, күлік болғандай болып отырады ғой. Тақымы тастай дейсіз. Тақымы тастай екен. Шабандоздар да сондай. Салақ салақ етпейді, отырады, қорғасындай құйылып қалғандай отырады, сол алдымен шауып келеді ғой. Атқа деген, жылқыға деген құрмет халқымыздың бойында бұрыннан, бағзы заманнан қалыптасқан ғой енді. Жалпы осы құрмет
халқымыздың осы құрметі неден көрінеді енді, атқа деген осы жылқы малына деген құрметі? Бізде қарлығаш деген жүйрік сәйгүлігіміз болды. Ол енді осы журналдарда шықты, қарлығашқа қалғаннан да оз оңай деген бір үлкен бір мақаламен жарияланды. Өте жүйрік болды. Ол енді алдына жан салмады. Шыққаннан кететін. Соны бір Жамбыл атаның 96 жылы 150 жылдығына дайындадық. Бірақ оның біздің Алматы облысының жаңағы команда болғаннан кейін үлкен кісілер, жігіттер, орынтайғамыз бәрі айтты. Ертілеу айналайын топ бәйгеге дайынды, ол 21 шақырым, Аламан 31 шақырым деді. Содан жарайды деп келісіп келіп әбден жақында бір апта қалған кезде бізде мынандай пендешілік ой кетті. Аламан бәйгеде кәдімгідей үлкен мықты жүлде тұр. Біздің атымыз жүйрік. Осы бәйгені біз ұтайық деп пендешілікпен бұны топтан өшіріп, сыздыртып Аламанға тіркеп жасадық. Аламанда 31 шақырым. Ал жүлдесі мықты. Содан ауылға барып інімізге айтып еткенім, баптап отырған ой байлады. Бекер істедіңдер ғой, бұл қарлығаш ондай бәйгеге дайын емес еді. Бұл 21 шақырымға дайын деп. Содан не керек, әйтеуір ағаларымыз бар, үлкендер бар, бой бермей жай қызмет деген ағаларымыз бар, достарымыз бар, біз көрейік анау мынау деп жаңағы қарлығашты 31 шақырымға қостық. Содан қарлығаш 21 шақырым алдында жүрді. 21 шақырым 3 күнге ешқандай атты жеткізбей алдында жүрді. Содан 21 шақырымнан кейін ары қарай қала бастады. Не керек, ол бәйгеде аты ілінбей қалды. Содан кеш болды, анау мынау деді, сүңгіне інім қайда деді, олар осы анау атшабар алаңы төмен жағында тұр деді. Содан бәріміз бардық, барсақ жаңа інім айтады, мына қарлығаш әбден маған өкпелеп, мына 8 сағат ашық қанат бос жүгерін сыпырып қойдым, бір жерден бір шөпті үзіп алып жеген жоқ дейді. Бұл не деген сұмдық? Сон бәріміз айтып жатырмыз, мүмкін саған ренжіп тұрған шығар деп. Сон жаңғыз маған емес, барлықтарыңызға ренжіп тұр деп сөйтті. Сол шынымен қарасақ, әлсіремеген, не қылмаған, жағдайы бәрі жақсы, аяғы бәрі аман есен, бірақ ат бір шөп үзіп жемейді. Содан сөйтіп сөйлесіп тұрған кезде інім жақындап барып, енді сөйлесіңкіреп, қарлығаш не болды анау мынау деп жатқан кезде тура мына жерден алып қарсы тұрып тістеді. Өмірінде тістемейтін, тістеп жұлып ала жаздады. Содан кейін бүйтіп соның бәрін әрекетін бір қорытындылап қарасақ, бұл жануар намыстан жарылайын деп тұрған екен, намыстан өлейін деп тұрған екен. Және де біздің пендешілігімізді сендер неге мені 21 шақырымға дайындалып тұрған мені алдындардағы 31 шақырымға неге қостыңдар деп тілі жоқ жануар. Бірақ айтамай тұр да, шөп жемей, егер де 8 сағат ашық қанатты жібересең жабысып қалады жерге. Жабысып қалады. Ол деген басын салмайды, қақиған қалды мен тұр. Және де жаңа інім барған кезде інімді тістеп тұрды. Сен осыған неге бөгет болмадың? Неге сен алдына шығып неге айтпадың? Неге табанды болмадың? Сен табандылығың қайда мында деп жаңағы бізге өзінің тәлім тәрбиесін көрсетіп жатырды. Сонда жаңағы жануардың тілі жоқ айтуға. Кейін бәрі түсініп, басым салбырап, одан арман, жыларман деп, інімге үйде үш күн басын көтермей жатты. Үш күн не тамақ іш десек, не тамаққа келмейді. Ей, қой, ештеңке жоқ. Содан 21 күннен кейін барып, 35 шақырымды Райымбек атаның бас бәйгісін осы қарлығаш. 35 шақырымнан ұттымасында? 35 шақырымнан ұтты. Сонда інім айтты, мен дайындамаған едім. Егер де 31 шақырымға дайындалса келер еді, бірақ дайындамаған атты апардыңдар, енді міне көресіңдер деп 21 күннің ішінде 35 шақырымды дара бір шақырым бірінші келді. Сонда жаңағы міне енді сендер көрдіңдер ма дегендей қарлығаш тайраңдап жаңағыдай бәйгеден келгеннен кейін ары бері жүр, бір қарап сүйсінесің. Міне осындай да бір енді мынау енді қазіргі аламан бәйгелерде мынау араб, ағылшын тұқымдары бір жүлде бермей жүр ғой енді. Осыдан кейін өзіміздің қазақы жүйріктерімізге деген сұраныс бір төмендеп кеткен жоқ қой? Осыдан кейін бір жұрттың ынтасы түсіп, жергілікті халықтың ынтасы түсіп дегендей қалай ойлайсыз? Қандай шаралар жасалып жатыр осында? Ол күндер болды, ынжырғалар түсіп, төмендеп,
біз енді жергілікті атты болмаса өзіміздің қолтумаларымызды не істейміз деп абдырап қалған да уақыттар болды. Бірақ дегенмен де мына біздің қауымдастықтың ұлттық спортқа Бекболаттай азаматымыз келіп, әй жігіттер, мына шетелден келген ағылшын тұқымды, араб тұқымды жылқылар келіп, біздің жергілікті жылқыларды ығыстырып тастады, осыған бір әрекет жасап көрейікші деп, соны ақылдаса отырып, бұл шақырымдарды ұзату мәселесіне қолға алдық тағы. Содан өздеріңізге белгілі, алтын тұлпар 51 шақырымдық бәйге ұйымдастырдық. Соған міне, Құдайға тәуба, 3 жыл қатарынан жергілікті қолтума жылқылар бас бәйгін бермей жатыр. 9 бәйге болатын болса, 9-ында жаңағыдай жергілікті аттар жауып жатыр. Оған қосымша жер-жерде 31 шақырым, 43 шақырым деген бәйгелер қазір етек алып келе жатыр. Ақырындап үйткені, жаңа өзіңіз айтып кеткендей, жергілікті жылқыларға осындай әрекет жасамасақ, 25 шақырымның төңірегінде жаңағы ағылшын тұқымды болмаса, ағылшын мен араб араласқан тұқымдар олар жеткізе қоймай жатыр да. Сондықтан жергіліктерге осындай қашықтарын ұзатып, осындай бәйгелер алхамдулилла ұйымдастырып жатыр. Бәйгелер ұйымдастырылады жыл сайын енді. Соның ішінде, соның аясында жаңағы көкпар, аударыспақ дейміз, жамбату дейміз, теңгелу дейміз. Жалпы осы спорт түрлерінің кезінде бір көмескі тартқан, кейін қайтадан мына тәуелсіздігіміз алғаннан бері қайтадан бір жандана бастаған осы спорт түрлерінің бүгінгі жай-күйі қандай? Бүгінгі жай-күйі өте тамаша десек те болады. Өйткені мына қазіргі заман үлгісіне, қазіргі заманға лайықты дүниелер көп ашылып, қазір арнайы спортқа кіріп, соның бір нәтижелері де көрініп жатыр. Қазір мысалы көкпардан өздеріңізге белгілі Азия ойындары өтіп жатыр бізде. Азия ойындары өтіп жатыр. Ол біздің түсімізге де кірмеген жағдай еді. Сол біздің жаңағы ұлттық спортқа жанашыр, қазақылығы бар және де соны ары қарай дамытатын бір азаматтарымыз, Қайрат сияқты, Бекболат сияқты бауырларымыз келіп, міне сол заманға лайықты қазір жарыстар күштеп жатыр. Мысалы, аударыспақтан Азия ойындары өтті. Былтыр Қытайда өтті. Біздің қазақтың жігіттері сол жерге бар чемпион болып келді. Мысалы, жамбатудан қазір Қазақстан чемпионаттары болып жатыр. Жаңағы теңгілуден қандай біздің бұрынғы кездері жаңа өзіңіз айтып кеткендей, ойбай теңгілу бар екен, аударыспақ бар екен дегенде бір теңгені алды желіп жүріп құлап жатып алатын. Болатын сондай жауында. Қазір іріктеліп, қазір деген уақытысына белгіленеді ғой. Жаңа теңгілу керек те, жылдамдықпен келіп, ешқандай кідірместен соның бар шабысымен келіп, жаңа аттың бауырына жатып, бес түйіншекті алып аспанға лақтырған жігіттерді көрсең таң қаласың. Ереке, енді сіз осы Алматы облысының ат бәйге федерациясының атқарушы директорысыз. Осы қызметіңізде жалпы мынау жыл сайын көктем шыққан кезде күн жылынып, жер арқасы кеңіп көктем шыққан кезде түрлі осындай ат спортына қатысты шаралар ұйымдастырып жатады. Биылғы қандай шаралар қолға алынып жатыр? Және қашан өтеді, қай жерде өтеді? Шынымен ақ, ұлттық ат спортында Алматы облысында жүргеннен кейін әрине біз енді осы ұлттық ойындарға өтуіне мұрындық боламыз, атсалысамыз. Және де осы біздің осы кеше ғана өздеріңізге белгілі Шонжа ауданында, Сүмбе ауылында үлкен осы наурызға арналған бәйгеміз өтті. Сол жерде бас жүлдеге автокөліктерін тікті, сол жерде Бауыржан деген азамат осы еліміздің жұртымызға бір мереке болсын деп салт дәстүрімізді дәріптеп жатқан азаматтарымыз да бар. Бұл енді барлық айланып келгенде қазақтың елінде, жерінде біз ауызбіршілік болсын, ынтымақ бірлік болсын деген үлкен сондай бір тәрбиелік мәні болсын, жастарға болсын, бір үлгі болсын деген жағдаймен осындай шара ұйымдастырып жатқан азаматтарға, Бауыржан деген азаматымызға ерекше рахметімізді айтқымыз келеді. Сіз енді мынау 2004 жылы ұлттық спорт түрлері қауымдастығының мынау жылдық қорытынды жиынында ең үздік ат бапкері деген бір атақ алған екенсіз. Жалпы осы ат баптаудың қыры мен сыры, ұңғыл шұңғыл жөнінде кішкене әңгімелеп кетсеңіз. Бұл бапкерлік дегенің оңай нәрсе емес қой. Ол мына атты баптау деген өте қиын нәрсе. Пышақтың жүзіндей ұстап тұру,
ол өте қиын. Оған өте үлкен бір тәжірибе керек, үлкен маман болу керек. Сезімталдық керек қой. Сезімталдық керек, оны сезіну керек. Ат не деп тұр, не істеп тұр, не сұрап тұр. Оның көз жанары, оның жаңандай ары-бері құлақ қағысын, оның кісінесін, оның аунаған, оның тыныс алғанына дейін бәріне қарауымыз керек. Ал ат бап тат деген осы екен деп, жауын жауып ап, ары-бері далақтап шауып, оның терін алып, ол тер қалай ағып жатыр, оны қалай суытып жатсың, осы екен деп дайындай берсе, ол ешқандай нәтиже болмайды. Қазақтың ұлттық тағам туралы әңгіме қозғағанда да, біз енді жылқыға соқпай кете алмайды екенбіз. Яғни жаңағы қазақта айтпақшы, ішсең сусын, мінсең көлік, жесең тамақ дегендей. Енді жаңағы осы мынау сау мал туралы, мынау қымыз туралы, қазы қарта жал жая демекші кәдімгі осы жөнінде де көрермендерімізге бір кеңірек әңгімелеп берсеңіз. Ат спортына жүгінген кейін, ұлттық салт-дәстүрді дәріптеп жүгінген кейін, бұл құр сөз болып қалмасын, істе болсын деп осы біраз уақыт болды. Бие сауып осы қымызбен айлансайыншы, осы ата-бабамыздың бір қалған мұрасы ғой деп өзім қолға алайыншы деп осы бір қолға алған кез болды. Әрине оған бір себепті дүниелер болды. Бір кезде өзім қатты бір ауырдым. Бір көкжетел деген бәле болды. Сол осы көктем уақытысында, күз уақытысында кәдімдей бір күркілдеп ауыз жаппаймын. Содан ауруханаға жатамын. Сол көктемде бір жатамын, күзде бір жатамын. Содан өзімді емдеп жүрген бір дәрігер бар еді. Сол кісі маған айтты: "Ей Ертілеу, сен жылқышының баласы емессің бе?" "Иә, жылқышының баласымын." "Сен неге қымыз салмал ішпейсің осы ауылыңа барып?" дейді. Содан мен айтам: "Апай, ол пайдасы бар ма?" деймін. "Әрине пайдасы бар, сен оны ішсейші. Қазақтар бекерден бекер қымыз салмал ішпеген, қымыз салмал бекерден бекер ұстамаған." деп содан кезекті демалысымды алып ауылға бардым. Ауылда әкешім бие байлайды, салмал ішуім бір айға айланды. Тура 30 күн ішіп, содан міне бүгінге дейін, енді анда-санда қыстың кезінде кішкене жөтелген болмаса, бір ауруханаға, бір жағында емделіп болмаса, бір дәрі ішіп болмаса, бір жағындай температурам көтеріледі деген әңгіме болған жоқ. Қымыз баптаудың өзі де оңай дүние емес. Жаңағы айтып кеттік қой, бұны баптағанда өте жағындай бір сезімталдық, өте бір тәжірибе, өте шеберлік керек. Жай қымызды аласап, оған қор құя салып, сүтіне соны бір сапыра-сапыра пісе салып, міне қымыз болды деген емес, өте дұрыс емес. Қазір көп жерде өкінішке орай мына кәсіп ретінде мен қымызды сатып осы жағдайымды жасайым деген ретінде сондай көзқараспен осы қымызбен айланысып жатқан көптеген бауырларымыз бар. Мен сол кісілерге айтар едім: "Сіздер қымыздың берекесін, қымыздың қадірін, саумалдың қадірін қашырмаңыздар, құрметті ағайындар. Өйткені бұл қымызды ұстап, қымызды баптап, қымызды тамаша қып халықтың алдына алып келу деген оңай нәрсе емес. Сондықтан оған өте білімділікпен, өте тәжірибелікпен, өте сезімталдықпен келіңіздер, айналайын ағайындар. Өйткені көбісі қазір қарап отырсам, қымыздары ашты, іше майсыз, асқазанымызды қыжылдатады деп айтады. Әлбетте, өйткені оның технологиялар, оның нормалары ұсталмаған қымыз болғаннан кейін, сақталмаған қымыз болғаннан кейін, оны әлбетте ол ашты болады. Ол қыжылдатады, ол біздің қымызға деген қарсы жарма болып кетеді. Сондықтан қымыз десе тамсанып тұратындай, қымыз деп қымыздың аты шыққанда тамсанып таңлайында тұратындай қымыз жасауға тырысу керек. Ол үшін жаңа айтып кеттім ғой, пышақтың жүзіндей қып ұстап тұру керек. Оған міндетті түрде талабы таза болу керек, міндетті түрде жақсы сауылу керек, міндетті түрде сауыншы айқайламау керек, сауыншының мінезі былай айтқанда қыздай болу керек. Бізде мен балаларға, көбіне сауыншы балаларға айтам, ана биені бауып, ашуланып барып сауған кезде бие иімейді. Бие иімейді, бие сүт бермейді. Құр сауырына бауырына отырады дағы, өз уақытын өзі жіберіп, аяқ қолы үйіп өзі тұрады. Сондықтан өз жерде де жаңдай, сондай жақсы мінезбен барып, жақсы күлімдеп барып, сонда ғана жаңа бие береді. Сонда ғана сол саумал жақсы қымыз болады. Қазақта енді қымыз мұрындық деген бір дәстүр болған екен. Ол қандай дәстүр? Қымыз мұрындық
Енді жаздың жайсаң маусымында, жайлауда енді қымыз жел басына биелерді жаңағы құлындарды байлап, биені неғып содан қымыз пісіп деп басталып, сол кезде жаңағы қымыз мұрындық жасап, бір-бірін шақырып, қымыздан ауыз тигізіп бір үлкен мерекеге айландырады. Яғни ары қарай қымыз мол болсын, қымыз жақсы болсын. Осы ары қарай жаңағы желі басында тек қан жамашылық болмасын деген үлкен ниеттермен сол жақсылыққа айланып, арты көкпарға тойға айланып кететін жағдай болып жатады. Жалпы енді мынау атқа мінудің жылқыға жақын болудың денсаулыққа пайдасы қандай? Бір қырын айтып кеттіңіз ғой жаңа енді. Жалпы мінудің жалпы. Бұл мен өз әкемнен бастап кетейін. Әкем мысалы қазір 77-де. Күніне бір 30-40 шақырымдай одан да ары кетіп қалады атқа мінеді. Күнде аттан түспейді ол кісі. Аттан түсіп қалса бір ауырады. Бір кездерде осы спорт жүргізуші Өмірзақ Жолымбетов деген ағамыздың бір әдістеме кітабы шыққан. Соны мен бір оқып қалған. Сонда бұл жылқыға, атқа көп мінген адамның бізге көрінбейтін ішкі ағзаларды ұстап тұратын бұлшықеттер болады екен. Соны қатты дамытады екен. Сонда бұл кісі Жолымбетов ағамыз жаңағы әдістемесінде күрескер палуандарға осыны атқа мінуді жаңағы спорттағы бір жаңағы әдістеме ретінде кіргізіңдер, осыны міндетті түрде атқа мініңдер, өйткені сіздердің іштеріңіздегі ағзаларыңызды ұстап тұратын бұлшықеттер атқа мінген адамның қатты дамиды екен. Сіз көрдіңіз бе? Атқа мінген адамдар өзімізде мысалы мен де аттан түспеймін қазір. Аттан өзіңді жақсы сезінесің. Әрекелді, енді мына ереке неден қорқасыз, неге қуанасыз? 95-ші жылы Абай атаның 150 жылдығында сол бәйгеге басында барған кезде елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев сөз сөйледі. Сол кезде сол кісінің мынандай тебірене сөйлеген бір сөзі есінде қалыпты. Сонда жаңа халқына тілеуін айтып жатқан кезде былай айтты. Айналайын жұртым, халқым, бұл қазір ғана біз егемендігімізді алып тәй-тәй басып келе жатырмыз. Бізге қиын болып жатыр. Бірақ дегенмен де әркім өз саласында, өз саласында жұмыс істесе, өз саласында өзінің Қазақстанға үлесін қосса, сонда ғана біз дамимыз және де дамыған елдің қатарына кіре аламыз деп айтқан еді. Сол кезден бастап мен өз-өзіме мынандай сұрақ қойдым. Өз төңірегіңде немен айналысасың, айналыса аласың? Әлбетте менің қанымда жатқан, менің бойымда бар. Мен ұлттық ат спорты болғаннан кейін осы ат спортына үлес қосуыма, үлес қосайыншы, осыған өз бар тәжірибемді, еңбегімді осыған салайыншы деп, осыған және де бір баяғы Батыраш пен Қотыраштың заманына кетіп қалмасыншы деп, осы бір әділдік орнасыншы, жақсылық болсыншы деп деген бір жолмен келе жатырмын. Сол жай өзіңіз айтқанда қорқатыным сол дұрыс түсіндіре алмай, дұрыс қалыптастыра алмай, келер ұрпаққа тастай алмай қалам ба деп қорқамын. Неге қуанасыз? Қуанатыным біздің енді мемлекет бір алды жарқын, ашық, бір үлкен жүйеде, үлкен саяси бір көш келе жатыр ғой. Сол көштің ішінде бәріміз біз. Үлкен көш келе жатыр. Көш енді бағыты тек қана бір жарқын, бақытты жерге барам деп келе жатыр деп ойлаймын. Сол көштің ішінде, сол бақытқа бара жатқан көштің ішінде өзім келе жатырмын. Соның ішіндегі бір өсімін мен деп, өзімнің орным бар деп белгіленген сол көштің ішінде, сол көштің жүруіне, жақсы сол бағытқа баруына соған бір өзімнің үлесім бар деп соған қуанамыз. Бәрекелді. Ереке, мына студиямызға келіп, өзіңіздің ойлы әңгімеңізді ортаға салғаныңыз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Алла деніңізге саулық, отыңыздың басына амандық, қызметіңізге абырой берсін. Осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Студиямыздың құрметті қонағы болған Алматы облысы ат бәйге федерациясының атқарушы директоры, белгілі атбегі Ертілеу Сатыпалды.
Таң бозамғы мен таласа тұрып, көз байланғанша күйік тірліктен арқасы босамайтын шаруаның көңіл пернесі табиғаттың қолмалы қабағымен үндес. Даналықты қариясынан береке дәулетте еңбектен іздеген елге Алла мол несібесін берсін деп тілейміз. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше.